Ya balалардын күәлік алуу куну арзандады. Енді мектептегі қауіпсіздігі шешілсе. Қостанай облысында 33 ауыл мектебіне қазандықтан қатер төніп тұр. Себебі от жағатын орын ғимаратқа жапсарлас салынған. Талап бойынша жыл қазандығы мектеп ғимаратынан бөлек орналасуы тиіс. Төтенше жағдай тексеріп жылда айыппұл салса да 14 жыл бұрын енгізілген ереже орындалмай келеді. Себебін Дәуренбек Әбдібек анықтауға тырысты. Бұл Қостанай қаласынан 25 шақырым жердегі Еңбек ауылындағы мектеп 1962 жылы бой көтерген. Тұрғындардың айтуынша, мына тұрған жылу қазандығы сол кезде мектеп ғимаратына жапсарлас салыныпты. Содан бері еш өзгеріссіз тұр. Шоқ көсіп жүзін жалынға аттаған жігіт ағасы Дәулет Ахметбеков осындағы 4 от жағушының бірі бір тәулік жұмыс істеп, 3 тәулік демалады. Қазандықтың ғимаратқа жапсарлас тұрғаны ол үшін үйреншікті көрініс. Мен қорықпаймын, потому что мен постоянно мында, температурно постоянно қарап тұрам. Мында болса, не болса, если бәрі под контролем болса. Ну, котел, да, жана екі жылуған. Көмір бил, нормальный. От жағушы қорықпағанымен мектепке баласын жіберетін ата-ананың көңіл алаң салынғанына 60 жылдан асқан ғимарат әбден тозған. Мектеп қазіргі заман талабына сай емес. Осыдан 10 шақ жыл бұрын осы мектепті алғы қауіпті деп есептелген, қаншама котельнилер бірге салынған жарылып нетіп жатыр. Осындай сондықтан кейде алаңдап та отырамыз. Еңбек ауылында биыл 100 оқушыға шақталған жаңа ғимараттың құрылысы басталады. Яғни мұнда қауіпсіздік мәселесі көп ұзамай толық шешілуі тиіс. Бұл қауіптен басқа 32 мектепті де жедел қарылту үшін бәріне блокты модульдік қазандықтар қою жоспарланған. Тіпті алғашқы 12 қазандықты орнатуға 400 миллион теңгеге жуық қаржы да бөлініпті. Алайда прокуратура мұны да заңға қайшы санап, тендер өткізуге тыйым салған. Құрылыс саласындағы қазіргі заңнамаға сәйкес мұндай қазандықтарды тек қоя салмай арнайы ғимарат салу керек. Сондықтан қазір 9 қазандық ғимаратының жобалық сметалық құжатын дайындап жатырмыз. Тағы 2 қазандықтың құжаттары дайын. Олардың бірі биыл, екіншісі келесі жылы салынады. Еліміз бойынша қазандығы жапсарлас салынғандықтан қауіпті деп танылған 24 мектеп бар. Ресми дерекке сүйенсек, соның басым бөлігі Қостанай облысында. Әзірге қазандықтан төнген қауіптің қашан толық сейілері беймәлім болып тұр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.